Ордабас ауданында биыл ауыл шаруашылығы өнім көлемі артқан, соған орай жергілікті дихандар еңбегінің жемісін алтын күз мерекесінде ел назарына ұсынды. Мұнда бақша өнімдерін өңдеумен айналысатын кәсіпкерлердің қарасы қалың. Соның бірі Закира Төлентай. Ол жәрмеңкеге қызанақ пен қиярдың консервісін ала келген. Бұл тамашны условияда жабамыз, немен емес қазанға қайнатамыз, ұрышной жабамыз. Жетінші жыл, жылына бір сезонда 6000, егерде одан сұраныс көп болып баратса, 7000-ға шейін жеткіземіз. Биыл бір нені тауысып, екінші партияны жауып отырмыз. Үш жұмысшымыз бар. Оған қоса шара барысында тұрғындар заманауи ауыл шаруашылығы техникаларының көрмесін тамашылады. Ал Ордабасы ауданы әкімінің сөзінше жыл табысты болған. Атап айтқанда, ала жаздай төккен тердің жемісі 55,5 миллиард теңгеге жетіпті. Бұл былтырмен салыстырғанда 3 миллиардқа артық. Дихандарымыздың ағындағы жылы жалпы 71544 гектар жерге ауыл шаруашылық дақылдарын орналастырылып, өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 2000 гектарға артығымен орналастырды. Атап айтатын болсақ, бидайдың егістік көлемі 24418 гектардан 44685 тонна өнім жинап, жалпы 18,5 центнерден орташа түсімділігі түсіп отыр. Арпа 3021 гектардан 3625 тонна өнім алынып, орташа түсім 12 центнерге айналып отыр. Биыл жылжай көлемі 12 гектарға артып, 100 тонна қияр Ресейге экспортталды. Сондықтан аймақ басшысы үздік шаруалар мен ауыл әкімдерін марапаттады. Ал салтанатты жиын соңы жестің даяншылар мен мың бұралған бишілердің концерттік бағдарламасына ұласты. Әсел Мәлік, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.